Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің мүшелерімен кездесті. Қоғам қайраткері Саясат Нұрбек президентке жаңа мамандықтар атласы ұлттық жобасының жүзеге асырылуы жайын баяндады. Сондай кәсіптік техникалық білім беру ісін және еңбек нарығын дамыту мәселелері сөз болды. Білім жүйесін жаңғыртуға байланысты мәселелер кеңестің кезекті отырысының күн тәртібіне енгізіледі деді мемлекет басшысы. Сондай ақ мемлекет басшысы экономикалық саясат институтының президенті Қайырбек Арыстанбековпен де кездесті. Ұлттық экономиканы дамыту мемлекеттің әлеуметтік саясатының тиімділігін жақсарту мәселелері талқыланды және президентке институттың жүргізген зерттеу жұмыстарының нәтижелері баяндалды.